Елорданың ботаникалық бағы 100 гектар аумақта салынады. Ал Экспо 2017 кешенінің маңайы келешекте қаланың ең көрікті орындарының біріне айналады. Бүгін мемлекет басшысы Астана бас жоспар ғылыми зерттеу жобалау институтында болды. Президентке астаналық агломерацияны қалыптастыру жобасы мен елорданың дамытудың 2030 жылға дейінгі жоспарына енгізілген түзетулер баяндалды. Қазір қала тұрғындарының саны 900 мыңға таяған, сондықтан шаһарда балабақшалар мен мектептер салу мәселесі үнемі назарда болады, деді президент. Әрине, жаңа зәулім ғимараттардың, саябақтар мен тұрғын үйлердің де құрылысы қатар жүретін болады. Бірақ оларға қойылатын талап әдеттегідей қатаң. Салынатын нысандар сапалы, бірегей әрі заманауи болуы керек. Қаланың сәулеті оның авторы Нұрсұлтан Назарбаевтың жіті назарында. Астанамыздың 10 жылдығында 2008 жылы тойлаған кезде Астананың ел ордасы ретінде қалыптасқаны аяқталды деп біз халыққа жариялады. Шынында да солай болатын. Негізгі керек ғимараттардың барлығы салынған, мемлекеттік органдардың тұратын жері болған, мәдени ошақтарда болған. Ал кейінгі кездерде жеке инвесторлардың қатынасуыменен қала гүлденіп, біз бүгін ары қарай не істеуіміз керек екенін соны қарауымыз керек. Экспо 2017 жылғы деген көрме болайын деп жатыр. Екеуін біріктіріп, қаланың басшылары оны да басқаратын болды. Ол дұрыс деп санаймын. Себебі барлығы коммуникация бірге, істейтін жұмыс бірге болады. Бұл қазір еліміздің мәдени, денсаулық сақтау, білім ордасы орталығы болып орналасты. Қаладағы автотұрақ жетіспеушілігі мен кәріз жүйелеріндегі кемшіліктер де президенттің назарында. Нұрсұлтан Назарбаев қаладағы барлық мәселелер кезең-кезегімен шешіледі, деді. Айта кетейік, бүгінде елорданың бюджеті 350 миллиард теңгеден асады, оның 33% әлеуметтік салаға тиесілі. Қаланың өнеркәсібі де өсіп келеді, қазір ол 102 миллиард теңгені бүтіндеді. Өңдеу өнеркәсібінің үлесі 74 миллиард теңге. Индустрияландыру бағдарламасы аясында биыл Астанада 2 ірі жоба ашылады деп күтілуде. Жалпы ағымдағы жылдың 1-90-ында шаһардағы жұмыссыздық деңгейі 5,1% болған, жаңадан шамамен 7,5 мың жұмыс орны ашылады. Қазақстандағы бір адамға шаққанда инвестицияның ең көп келетін жері Астана қаласы. Қазақстан бір қалаға байыды, болашақта Астананың елге қосатын байлығы одан да жылдан жылға көбейе беретін болады. Төңірегінде жасыл орман орнатылды, өздеріңіз білесіздер, сондықтан қаланың болашағы өте зор деп салаймын. Болашақта салынып жатқан 80 қабатты Абу-Даби плазасы қосылады. Диаметрі 120 метр болатын үлкен шардың ішінде біздің негізгі павильонымыз экспоның ішінде болады. Бұл жерде жаңағы әдейі жасалған трамвай жүретін болады.